үшін, менікі ертең үшін. Тәуекел етіп, білек тұрып бел будық. Үмітіміз ақталсын. Кітап, журнал, газет оқып бастаған қазағым енді радиоға құлақ түреді. Ана тіліміздің өзегі енді тала қоймас. Қазақтың өз радиосы болады. Біз елге келген жаңалықтың бәрін жазуымыз керек, айтуымыз керек. Біздің заманымыз өткен заманның баласы, келер заманның атасы. Келешек бұдан да жарқын болмақ. Алматыдан сөйлеп тұрмыз. Ұзақ жылдар бойы ерніге зерген қоңырқай тірлік дүрсіл күніп жаңа қомдана бастаған кезде сырғанаған нұр шұғыла кең жазираның жалпақ жонына жаңа таралып көлеңке біткен сай қуалай бастаған шақта сартап дала үстіне балаусалар көктеп шалғындана бастады. Кеңістік үстін қоңыр самал жайлап қоңыраулы әуен естілді. Сөлем, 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 кіршілмаға марымсын. Шыңына көз жетпе, көркіңі сөз жетпе. Алаш жұрты. Барма Қазақ радиосының тыңдаушылары, қалың тыңдарман қауым. Тарихқа үңілсек, радио қабылдағыштың үні тұңғыш рет Қазақ еліне 1921 жылы 1 қазанда жеткен екен. Айтулы оқиғаға бүгін тура 100 жыл толып отыр. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың ұсынысымен 1 қазан радио қызметкерлері күні деп жарияланды. Бұл туралы 13 тамызда Қазақстан Республикасының үкіметінің арнайы қаулысы шықты. Сол мереке бүгін алғаш рет тойланбақ. Бұл тарихи сәт. Қазақ радиосының 100 жылдық мерейтойы мен радио қызметкерлерінің күні құтты болсын ағайын. Ұлттың үн жариясы Қазақ радиосының 100 жылдық мерейтойына елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы құттықтау жолдады. Құттықтау хатты оқуға Үкібай Айдос Ыдырысұлы сахна төріне шақырылады. Қазақ радиосы. Қайырлы күн, құрметті тыңдармандар, қадірлі достар. Қазақ радиосының ұжымына. Сіздерді Қазақ радиосының 100 жылдық мерейтойымен шын жүректен құттықтаймын.
Қазақ радиосы 1921 жылы Орынбор қаласында алаш қайраткері Ахмет Байтұрсыновтың бастамасымен құрылып, хабар тарата бастады. Халқымыздың талайлы тарихы мен шежіресі эфирде қамтылып, аумалы төкпелі кезеңдерде ел өміріндегі маңызды оқиғалар жұртшылыққа жедел жеткізілді. Әуе толқынында көптеген бағдарламалар төл мәдениетімізді насихаттауға, ана тілімізді дәріптеуге, ұлт санасын жаңғыртуға өлшеусіз үлес қосып, қазақ руханиятының алтын қорын қалыптастырды. Бір ғасыр ішінде осы қара шаңырақта еңбек еткен майталман журналистер мен көрнекті қайраткерлер көпшіліктің ыстық ықыласына бөленіп, артына өшпес із қалдырды. Әсіресе Мина Сейітова, Әнуарбек Байжанбаев, Сауық Жақанова сияқты танымал дикторлар дара даусымен тыңдарман жүрегінен ерекше орын алды. Қазіргі таңда Қазақ радиосы еліміздегі заман талабына сай дамыған іргелі ақпарат құралының бірі де бірегейі. Ол әрқашан отандық медиа саласының кәсіпқой қызметкерлерінің ордасы болып келеді. Радио алдағы уақытта да жақсылықтың жаршысы болып, талғамы биік тыңдарман қауымды танымдық хабарлар мен тағылымды бағдарламалар мен қуанта береді деп сенемін. Осы қара шаңырақ әрдайым отандық бұқаралық ақпарат құралдар саласының көш басшысы болып қала беруіне тілектеспін. Қазақ радиосының барша ұжымына мықты денсаулық, сарқылмас шығармашылық шабыт пен егемен еліміздің игілігі жолында қызметіне толағай табыс тілеймін. Нұрсұлтан Назарбаев. Айдос Дұрысұлы, елбасының ыстық лебізін жеткізгеніңіз үшін алғыс білдіреміз. Мереке құтты болсын. Төрден орын алыңызға рұқсат. Мереке құтты болсын. Келесі құттықтау хат Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Кемелұлынан келді. Хатты оқу үшін сахнаға Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары Тоғжанов Ералы Лұқпанұлы шақырылады. Құрметті журналистер, ардақты ағайын, баршаңызды Қазақ радиосының ғасырлық мерейтойымен құттықтаймын. Бұл бүкіл елімізге ортақ қуаныш. Қазақ радиосының жылнамасы халқымыздың 100 жылда жүріп өткен жолының айнасы. Радио алғаш құрылған күннен бастап ел мүддесіне қызмет етіп келеді. Қазірде тәуелсіздіктің қадір қасиеті мен ұлттық құндылықтарды жастардың санасына сіңіруге сүбелі үлес қосуда. Бірнеше буын ұрпақ үшін радио ақпараттық ғана емес, руханиятта қайнар көзі болды. Халқымыздың біртуар перзенттерінің даусымен ән күйлері қара шаңырақтың қазыналы қорында сақтаулы тұр. Бұл біздің баға жетпес асыл мұрамыз. Тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына тұспа-тұс келген бүгінгі мерейтойдың орны бөлек. Биылдан бастап 1 қазан радио күні болып бекітілді. Мұның өзі бұл саланың ақпарат айдындағы ролі ерекше екенін аңғартады. Қазақ радиосы келешекте де мағыналы әрі мазмұнды хабарлар мен ұлттың жадын жаңғыртып, мемлекетімізді нығайтуға ат салса береді деген сенімдемін. Баршаңызға зор денсаулық, бақ, береке, шығармашылық, шабыт тілеймін. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Сонымен қатар осы жерде мына Қазақстан Республикасының премьер-министрі Асқар Ұзақбаевтың атынан осы жерде құттықтау хаты өздеріңізге табыс етеміз. Барша ағайынға, осы азаматтардың бәріне ерекше үлкен тоймен құтты болсын деп айтуға бәріңізге рұқсат етіңіздер. Қазақ радиосының 100 жылдығы бұл қазақтың рухының, қазақтың намысының, қазақтың салты мен дәстүрінің бір үлкен тойы деп айтсақ та артық емес қой деп ойлаймыз. Неге десеңіздер, талай 100 жылдың ішінде қазақтың басынан қиын кезеңдер де өтті. Соны бүкіл ел болып, халық болып, елі басы бастап осы жерде міне үлкен жеңіске жетті деп айтсам артық емес. Тәуелсіздіктің арқасында мына тіліміз де, дініміз де, діліміз де қалпына келді. Сөз жоқ, Қазақ радиосының қанша жылдан беріп қазақты қолдаған бүкіл іс-әрекетінің бәрі намысын бүгін көтеріп, еліміздің тәуелсіз Қазақстанның туын бүкіл дүниежүзіне паш етіп отыр. Оның бәрі елбасының бастамасы, Нұрсұлтан Әбішұлының, Қасым-Жомарт Кемелұлының бүгін
қолдауының арқасында, бүкіл халықтың қолдауының арқасында болып атқан үлкен іс-шаралар. Той құтты болсын, еліміз аман болсын, тәуелсіздігіміз мығым болсын. Рахмет. Ералы Лұқпанұлы, мемлекет басшысының жылы пікірін жеткізгеніңізге мың да бір алғыс, және өзіңіздің де жылы лебізіңізді қабыл алдық. Төрден орын алуыңызды сұраймыз. Мереке құтты болсын. Иә, бүгінгі таңда Қазақ радиосының үнін ел тұрғындарының 90% тыңдай алады. Жуырда 107 жаңа жиілік іске қосылады. Енді осы ретте ақпарат және қоғамдық даму министрі Балаева Аида ғалымқызына сөз беріледі. Қош келдіңіз, Аида ғалымқызы. Мереке құтты болсын. Әуе толқынында Қазақ радиосы. Құрметті қауым, қадірменді әріптестер, елбасы мен президенттің бүгінгі мерекелік жиынға арналған лебіздері, үкімет басшысының лебізі, ақпарат саласына деген ерекше қамқорлықтың айғағы. Айтылған жылы лебіздерге қосыла келе бүгінгі мерекелік күнмен барша ардагерлерді, журналистерді шын жүректен құттықтаймын. Жалпы тәуелсіздіктің 30 жыл ішінде мемлекетіміз барлық салада биік белестерді бағындырды. Тәуелсіздікпен бірге еліміздің ақпарат саласы да үлкен өзгерістен өтіп жаңа деңгейге көтерілді. Соның ішінде отандық радио өзінің бағытын айқындап, нақты қалыптасты. Қазақ радиосының бүгінгі 100 жылдық мерейлі мерекесі соның айқын дәлелі. Бір ғасыр бойы ұлттық радиомыз халқымыздың әні мен күйін насихаттап, өнермен мәдениетін жеткізіп келеді. Осы киелі шаңырақтан қызметін бастаған қаншама буын тілшілер қауымы қанаттарын қатайтып, журналистика мамандығына ысылды, елге танымал болды. Бүгінгі салтанатты іс-шараға ұлттық радиода әр жылдары қызмет еткен, басшылық жасаған елге танымал ардагерлер, аға-апаларымыз да келіп отыр. Қош келдіңіздер. Отандық радио саласының бүгінгі жеткен биігі мен дамуына осы алдыңғы буын ардагерлеріміздің қосқан үлесі зор. Сіздерге барша радио сүйер қауымның атынан үлкен алғысымды білдіремін. Қазақ радиосы бүгінде еліміздің 90% аумағына еркін таралады. Дегенмен бүгінге дейін еліміздің шекаралық алыс аймақтарына радио үні жеткізу мүмкіндігі болмаған еді. Біз осы мәселені шешуді былтырдан бастап қолға алдық. Ол үшін арнайы жол картасын қабылдадық. Нәтижесінде 2025 жылға дейін еліміздің 95% территориясына радиомыздың үні жететін болады. Сондықтан бүгінгі шара осы ақпарат саласының басшысы ретінде маған да үлкен қуаныш сыйлап отыр. Себебі біздің алға қойған мақсат міндеттеріміз, жоспарларымыз орындалып келеді. Бүгін жол картасының бірінші кезеңін бастап, бүгінгі радио күні мерекесінде 40 ауылға Қазақ радиосын қосып отырмыз. Жалпы жоспар бойынша алдағы уақытта шекаралас аумақтағы 400-ден астам ауыл Қазақ радиосы мен Шалқар радиосына қосылатын болады. Бұл да болса биылғы 30 жыл кезеңінде ел тәуелсіздігін нығайтуға қосылған үлкен үлес деп білемін. Қазақ радиосы қашанда халықтың әні мен күйін, өнерін тыңдармандарға жеткізіп келе жатыр. Сондықтан ұлттық радиомыздың үні алдағы уақытта әрбір үйден естіліп, оның ауқымы кеңейе берсін. Сіздерге дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық, елімізге тыныштық, тұрақты даму тілеймін. Мереке құтты болсын. Еліміздің барлық аймақтарының 100 жылдық тарихы бар қара шаңырақтың ақжолтай жаңалықтарымен қамту үкіметтің назарында. Айда ғалымқызы, өзіңіз атап өткен 107 жиіліктің алғашқысын қосуға дайынбыз. Әріптесіміз Бекнұр Нұрмағанбет елордамыздан 1,5 шақырым қашықтықта орналасқан Көкжыра елді мекенінде. Бекнұр, сөз кезегі өзіңде.
Рахмет, мен дәл қазір Өскеменнен 400 шақырым қашықтықта орналасқан Көкжыра ауылындамын. Бұл тарихи сәтке куә болайын деп тұрған ауыл тұрғындарының қуанышын көздерінен байқасақ болады. Алайда біз өздерінен сұрап білейік. Қайырлы күн аға, көңіл күйіңіз қалай? Қуаныш жаңалық құтты болсын. Рахмет. Көңіл күй деген өте көтеріңкі. Бүгін енді мынау бір ғасырдан артық тарихы бар Көкжыра ауылында үлкен қуаныш. Қазақ радиосының жиілігі тартылып, халық қуанып жатыр. Ол ұзағынан болсын. Көп-көп рахмет сіздерге. Сізге де рахмет аға. Және де үйде немере тәрбиелеп отырған зейнеткерлер үшін де радио таптырмайтын тәрбие құралы. Апа, сәлеметсіз бе? Көңіл күй қалай? Көңіл күйім өте көтеріңкі. Қазақ радиосының 100 жылдық мерейтойы қарсаңында Көкжыра өңірінде жиілік орнатылып, Қазақ радиосы іске қосылғалы отыр. Бұл дегенің үлкен қуаныш. Сондықтан бұл қуанышты барлығымызда біргісідей қабыл алып отырмыз. Алда да Қазақ радиосы өміршең бола берсін дейміз. Әмин апа, айтқаныңыз келсін. Және де екі ауыл арасында күн сайын көлікпен жолға шығатын жүргізушілер бұл жаңалықты қалай қарсы алды екен? Қайырлы күн. Қайырлы күн. Жолаушы жүргендерге, жаңалық тыңдағанға, жүргізушілерге де өте қолайлы шаршатпайтын жақсылық болды. Сіздерге көп рахмет. Сіздерге де рахмет. Мінекей, әріптестер, ауыл тұрғындары ғасыр тарихы бар Қазақ радиосының үнін тыңдауға асығып тұр. Біз де техникалық тұрғыда дайынбыз. Ендеше кезек өздеріңізде. Өте әсерлі сәт. Шынымен де дәл қазір залда отырған көрермен де, Қазақ радиосының тыңдаушылары да дәл қазір тарихи сәттің куәсі болмақ. Енді Айда ғалымқызы дәл қазір осы тарихи сәтті жүзеге асыратын негізгі кейіпкер өзіңіз. Ендеше көкжыралықтардың қуанышын арттыруыңызды сұраймыз. Өз қолыңызбен мінеке пультпен жаңа жиілікті қоссаңыздар. Әуе толқынында Қазақ радиосы. Бізге 100 жыл. Құтты болсын Қазақ елі, ұлтын жариясының тыңдармандары күн санап арта берсін дейміз. Мереке құтты болсын, әр үйде жақсы жаңалық көп болсын. Көп рахмет, Айда ғалымқызы, мереке құтты болсын. Қазір көкжыралық тыңдаушылардың құрметіне ән жолдасақ деген ниетіміз бар. Сахнада Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Ерлан Рысқали 8 аяқ әнімен қабыл алыңыздар. Тағын жетіп қайырған Толғау тоқсан қызыл тіл Сөйлеймін десем өзің біл Өткірдің жүзі Кестенің бізі Өрнігін сенде есал алмаз Білгенге маржан білмеске уарзан Надандар бахрал алмаз Қиналма бекер тілмен жақ Көңілсіз құлақ ой құлақ Білгенге жол бос, болсайшы қол бос Талаптың дәмілі татуға білмеген соқыр Қайғысыз отыр, тамағы тойса жатуға Не ол емес, бұл емес,
менің де күнім күніме. Болмасын кекшел, болсайшы көпшел, жанаямай кәсіп қыл, орынсыз ыржаң, болымсыз қылжаң. Болама дәулет нәсіп бол, еңбек етсең ерінбей, тояды қарының тіленбей. Қайнайды қаның, ашиды жаның, мінездеріні көргінді жігерлен сілкін, қайраттан бекін деп нәсихат бергенде, ұятсыз арсыз салтынан қалғып та кетер артынан. Егіннің ебін, сауданың тегін, үйреніп ойланы мал ізде, адам бол мал тап, адал бол бай тап. Қуансаң қуан сол кезде, біріңді қазақ, бірің дос, көрмесің істің бәрі бос. Біріңді қазақ, бірің дос, көрмесің істің бәрі бос. Бір ғасырдың өнін жеткізген Қазақ радиосы тарихының ерекшелігі басым. Бүгін біз радио саласына тыңнан түрен салған небір ұлы тұлғалар жайлы сөз қозғаймыз. Жүректі сазбен тербейміз, радио тарихына үңілеміз. Олай болса, радионың ең алғашқы аяқ алысы, бастау кезеңі қалай өрбіді екен, экранға назар салайық. Әуе толқында Қазақ радиосы, бастау кезеңі. 1921 жылы Орынбор қаласынан республикалық радионың тұңғыш рет хабар таратуына Ахмет Байтұрсынұлы себепкер болады. Орынбордағы станса арқылы күн сайын 1600 сөзден тұратын радио бюллетен әзірленген. 1921 жылы қазан айында Орынборда бір емес үш радио станса хабар таратқан. Қызылордадан сөйлеп тұрмыз. Орынбордан кейін Қазақстанның астанасы Қызылорда болып бекітілген соң, радиода Астанамен бірге сыр еліне қоныс аударып, 1926 жылдың 3-ші қазанынан бастап жұмысын жалғастырды. Сол жылы Қазақ театрының іргетасы қаланып, Жұмат Шанин бастаған театр өкілдері радио жұмысына атсалысты. Байтақ дала төсінде түп-түзу бағаналар бой көтеріп, сым тартыла бастады. Осы кезде елге қағаз бен қашықтықты білмейтін газет деп аталған радио үні де жетті. Я Орынборға қазық қағып, одан соң Қызылордадан хабар таратқан Қазақ радиосы Алматы қаласынан әуе толқынына шықты. Сөйтіп, тәуелсіздікті аңсаған арыстардың арманы орындалып, ахаң бастаған Қазақ радиосының одан әрі дәуірлеу кезеңі басталды. 1931 жылдың күзінде Сәкен Сейфуллин радиодан сөйлеп, әнші Шәркүл Әшірованың орындауындағы Үкілі Ыбырайдың «Гәкку» әнін жиі беріп тұруын өтінген екен. Ал ол әнді Күләш Байсейітова өз репертуарына да енгізген. 1931 жылы Алматы радиостанциясы ашылды. Радио арнайы ақпарат орталығы ретінде тіркеліп, қазақ, орыс, украин, татар және ұйғыр тілдерінде достық хабарын таратты. Бұл хабар өз өміршеңдігін жоймай, жеті тілде шығып келеді. Алматыда сөйлеп тұрмыз. Даму дәуірі. Біздер өткен 19-шы ғасырда туған халық композиторларының өмір мен творчестволық өнерлеріне танысқанымызда, радиодағы дикторлық өнердің негізін салушы Мина Сейітова 15 жасында жұмысқа қабылданады.
Жамал Омарова жас маманның әншілікке бет бұруына бағыт-бағдар берген екен. 40-шы жылға дейінгі аралықта радио журналистика жолға қойылып, шығармашылық ұжым қалыптасты. Соғыс жылдары арнаулы қорғаныс редакциясы құрылды. Редакция құрамында жастар, тіпті жас өспірімдер қызмет етті. Мысалы, Зәмзәгүл Шәріпова училище тәмамдап, радиоға қызметке тұрған. 1940-шы жылдары радио бағдарламаларда патриоттық тақырып басты назарда болды. КСРО министрлер кеңесінің жанынан радио және телехабарлар тарату жөніндегі комитет құрылды. Басшылыққа Қанапия Мұстафин тағайындалды. Одан кейінгі жылдарда Құрманбек Сағындықов, Кенжеболат Шалабаев, Кеңесбай Үсебаев, Хамид Хасенов, Камал Смаилов, Сағат Әшімбаев, Ғаділбек Шалахметов, Шерхан Мұртаза сынды ірі тұлғалар басқарып, ұлт зиялыларының қатысуымен сүбелі хабарлардың жасалуына ықпал етті. Сол хабарлардың басым бөлігі алтын қорда сақтаулы. Қолына кітап тимеген шалғайдағы тыңдаушы туындымен радио арқылы танысты. Абай жолы роман эпопеясын радиодан әр жылдары Қалибек Қуанышбаев, Кененбай Қожабеков, Кәукен Кенжетаев, Әнуарбек Байжанбаев оқыды. Тыңдармандар Күләш Байсейітова, Құрманбек Жандарбековтың әншілік өнеріне тәнті болды. Сонымен бірге радиомызда қаншама белгілі композиторлар қызмет етті десеңізші. Енді ол тұлғалар жайлы елордамыздағы студиямыздағы біздің әріптестеріміз кеңінен айтсын. Кезекті сол әріптестерімізге ұсынайық. Рахмет. Мереке құтты болсын. 100 жылдық, 1000 жылдыққа жалғассын. Қазақ радиосы шығармашылық ордасы. Сөз бен саздың хас шеберлері орта қалыптастырған киелі шаңырақ. Осынау киелі шаңырақта Мыңжасар Маңғытаев, Әбілқат Есбаев, Мансұр Сағатов, Шәмші Қалдаяқов сынды тұлғалар қызмет еткенін атап өткеніміз орынды. Өнер майталмандарының талай құнды дүниелері Қазақ радиосының қабырғасында туған. Сондай шығармалардың бірі Мұхамедәлі, Мұхтар Шахановтың сөзіне жазылған Шәмші Қалдаяқовтың Арыс жағасында әні. Нұрғали Үсімжанов пен Ескендір Хасанғалиев Қазақ радиосының эстрадалық симфониялық оркестрінің сүйемелдеуімен дуэт боп орындайды. Ауыл өмірі хабарының режиссері бұл әнді ести сала бағдарламаның арасына салып жібереді. Көркемдік кеңестен өтпеген әнді эфирге берген үшін режиссер мен орындаушылар ескерту алады әрине. Десе де бұл керемет туынды тыңдаушылардың көңілінен шығып, олардың тарапынан редакцияға толассыз хаттар келіп түседі. Осыдан кейін Арыс жағасында әні дереу көркемдік кеңеске қабылданып, Қазақ радиосының эфирінен тұрақты түрде беріле бастайды. Қысқаша осындай қызықты тарихы бар әнді бірге тыңдайық. Өзіңмен арыстың бойында таныстың жайнаған көлдей құрбым сен жағада тұрдың сен. Thank you.
Әніміз қосылмай, аяулы таңым сенедім, көрсем деп келемін. Жазылы күлкінде, қайдасың бұл күнде, ұлтқа қызмет еткен тұлғалардың дауысын естігенде жүрегің шымырлап сала береді. Олардың дауысын сақтаған алтын қордың маңыздылығы жыл өткен сайын арта берері сөзсіз. Қазақ радиосының алтын қорында 1947 жылдан бері сақталған 100 мыңға жуық материал бар. Ертегі айдарымен 350 хабар дайындалған екен. Және де Ерден атаның ертегілері, Зәмзәгүл әженің ертегілері, Айдос атаның ертегілері және Сауық әженің ертегілері деген атаумен жаңартылып, әр жылдары жазылған таспалар қайта топтастырылған. Біле білген адамға бұл баға жетпес үлкен байлық. Осыны көздің қарашығындай сақтаудағы әріптестеріміздің де еңбегі орасан зор. Ал бізде тағы да бір жаңалық бар. 100 жылдық мерейтойға орай алтын қордағы үздік материалдардан аманат аудио жинағы құрастырылды. Бұл аудио жинақтың құндылығы аса маңызды. Себебі мұнда ұлт руханиятына қызмет еткен тұлғалардың дауысымен қатар, олар жазып қалдырған мол мұра бар. Ол мұра Қазақ радиосының 200 жылдығын қалыптастыратын, дамытатын ұрпаққа аманат. Құрманғазы көпке белгілі балбырауын, басақ желең, адай, серпер күйлерін шығарады. Әрине, Құрманғазы күйлерінің жазылып қалған жылнамалары жоқ. Сондықтан біздің жобалауымыз айтушылардың ауыздарынан алынып, күйлердің өздерінің тілдеріне қарап айтылады. Біз майданда бол, белуардан қан кештік, тылда жүріп, көз жасымызды көлеттік, күн түндене еңбек етіп, жеңіс үшін тер төк. Осының бәрін біз тарих алдында, отан алдында, адамгершілік намыс алдында ақ ниетпен азаматтық борышымызды өтеу үшін істедік. Бүгінгідей ұлы күнде әрбір ой толғаған адамға ең алдымен тарих берген табыстарды айту, жаңғырған дүниені атап өту шарт екені даусыз. Әскери барлаушылар үшелішесі. Ол өте құпия, әдірісін оның ішкін білмейді, қайды екенің ішкін білмейді. Соған алып келіп, мені оқуға қабылдады. Ұлт мақтаныштарының дауысы рухыңды асқақтатып, мерейіңді асыратына сөзсіз. Ұлт мақтаныштарына тоқталсақ, Қазақ радиосында тұсауы кесіліп, өнер додасына қосылған, әрі осында еңбек еткен әнші композиторлар ойға оралады. Тізгінді елордалық студиямызда отырған әріптестерімізге ұсынайық, тақырыпты кеңінен тарқатсын. Әріптестер? Қазақ радиосының басты ерекшелігі де осында. Әдебиет пен өнер саласын назардан еш қалдырмайды. Өнер саласы демекші Мұхамедәлі Қазақ радиосындағы тұңғыш хорды хормейстер Иван Кацых ұйымдастырған екен. Халық композиторларының жаңа тыныс алған әңгілерін Қуан Лекеров, Тәмті Ибрагимова сынды орындаушылар халық арасына кең таратты. 1950-1960 жылдар аралығында Қазақ радиосында симфониялық оркестр құрылады, және ол кейін эстрадалық симфониялық оркестр болып жұмысын жалғастырады. Оркестр құрамында тұңғыш рет тікелей эфирде ән шырқаған Гүлвира Разиева, сондай-ақ Рашид Мұсабаев, ағайынды Абдуллиндер, Зейнеп Қойшыбаева, Роза Бағланова, Ермек Серкебаев, Ескендір Хасанғалиев, Люция Төлешева, Бибігүл Төлегенова, Венера Қармысова, Лаки Кесоғылу сынды әншілер өнер көрсетеді. Және Ескендір Хасанғалиев ағамыздың ең алғашқы композитор ретіндегі туындысының тұсауы Қазақ радиосында кесіледі. Ол Ескендір ағамыздың анаға сәлем әні ғой, Мұхамедәлі. Әрине. Ендеше сол әннің алтын қорда сақталған нұсқасын бірге тыңдайық.
қарсы алам өзіңді сәбилік сезімме арнаймын сөзімді де. Салам өзіңді сәбилік сезімме арнаймын сөзімді көргенше алаңмам аңсаймын толғанам қабыл ал балаңа сәлемін жолдағы қабыл ал балаңым сәлемін жолдағы өбегің оянса ұйқыңнан мұң тұрдың гүліңмен балауса көктемдей құлпырдың көргенше Қазақ радиосы тыңдаушылардың пікірін, жалпы олардың таңдауын үнемі қапыдан қалдырған емес. Иә, тыңдарман талғамына сай болған дикторларымыз қаншама. Дикторлардан бөлек әрбір хабардың нәрлі сәнді болып шығуына өз үлесін қосатын операторлар мен режиссерлер тобының да еңбегі орасан зор. Әр жылдары өз тыңдарманын ақжолдай жаңалықтармен қуантып, радио студиясынан хабар таратқан ардагер әріптестеріміз жайлы біле жүргеніміз абзал. Радио дегенде ең алдымен үні жағымды дикторлардың есімі ойға оралады. Шәкен Айманов, Әнуарбек Байжанбаев, Ермек Серкебаев, Мұқағали Мақатаев,
Сара Омарходжаева, Қатира Әзімбаеваның әрбір сөзі әлі күнге тыңдаушылардың есінде. Кезінде Қазақ радиосының дикторлар құрамы өнеге мектебіне айналды. Шәрипа Бейсекеева, Жаңыл Біржанова, Мұрзабек Қуатбеков, Мәмбет Сержанов, Асыл Рахымжанова, Зияда Бекетова, Айман Ақшалова, Анатолий Столбовский, Александра Свишнякова, Геннадий Марюхин, Тамара Костюкова, Омархан Қалмырзаулы, Сауық Жаханова, Ұлжан Пармашқызы, Болат Бижбаев, Бүркіт Бекмағанбет, Шолпан Байғабылова, Аманжан Серіковте дикторлар әуезді німен қазақ таласын әлдейлеп тұрды. Мен қазақпын, мың өліп мың тірілген, жүргегімде таныстым мың тілімен. Жылағанда жүрегім күн тұтылып, қуанғанда күлкімнен түн тірілген. Бір мың тоғыз жүз елу жетінші жылы үкімет радио және теледидарда мәдениет министрлігі құрамынан бөлу туралы шешім шығарып, соның нәтижесінде 1957 жылы 29 маусымда Қазақ КСР министрлер кеңесі телевизия және радио хабарлары жөніндегі комитет құру туралы қаулы қабылдады. Иә, бүгінде Қазақ радиосы Қазақстан Республикасының ақпараттық саясатын жүзеге асырып отырған Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясының ірі тармағы. Қазақ радиосы еліміздің саяси, әлеуметтік, мәдени өміріне қатысты жаңалықтар таратып, сүбері хабарларын жасатып келеді. Әлеуметтік, қоғамдық, саяси, рухани, мәдени, сауықтық тағы да басқа тақырыптарды қамтуда бір емес, бірнеше буын қызмет еткені анық. Солардың бір қатары бүгін Алматы студиясында отыр. Қазір радио ардагерлеріне құлақ түретін сәт келді. Алматы студиясын тікелей эфирге дәл қазір қосайық. Әріптестер. Рахмет әріптестер. Алматы студиясында да көңілгүй керемет. 100 жылдық мереке өте жақсы деңгейде аталып өтілуде. Мерейтойымыз басты жаңалық қой. Ал сол жаңалықтың көш басында біздің Руслан апайымыз тұр десек, артық айтқанымыз емес. Қаншама жағымды жаңалықтарды халыққа жеткізіңіздер. Алдымен радиода не істейтін ия сол кезде? Еске алайықшы. 1991 жылы қазанның 2-сінде тұңғыш ғарышкеріміз Тоқтар Әубәкіровтің Байқоңырдан орбитаға ұшуынан Қазақ радиосы ғана тікелей репортаж берді. Керемет. Оны жүргізген Анатолий Солдатенко мен Бақберген Табылдиев еді. Сол кезде Бақберген Табылдиевтің айтқан сөзі әлі менің құлағымда. Иә. Почему вы меня не поздравляете, друзья, деген сөзі. Өткен менің қазағым шығып бара жатыр. Сіздер деген мені құттықтамайсыздар деген мағынада еді. Осыны естіген әрбір қазақтың көзіне сол кезде жас үйірілген болатын. Осы ретте Қазақ радиосында музыкалық редакцияда Райхан апай еңбек еттіңіз. Сол бір сәттерге оралайықшы. Азия дауысы деген конкурс болды ғой. Сол 7 жыл қатарынан сол Азия дауысы конкурсына барып, содан хабар бердім мен. 5-6 килограммдық үлкен репортерді иығымызға салып аламыз. Соны менен үйге де бармай, бірден сол медеуге кететін біз. Естен кетпес естеліктер өте көп. Өте көп. Тілеуберді аға, сіздің еңбек жолыңыз сізбен біз бүгін отырған студиядан басталды. Иә. Сол уақытта әдеби драмалық хабарлар бел алды. Иә. Бір сағат, екі сағаттан кәдімгі спектакльдер. Енді оған енді режиссер керек. Мақсатымыз кәсіби деңгейді көтеру. Осман аға, көптеген хабарлар әзірледіңіз. Саяси сараптамалық, әдеби, сазды, қоғамдық, әлеуметтік. Айта берсем өте көп, анау дөңгеленген дүниеден бастап тізбектеуге болады. Иә. Бүкіл өмірін мына кісілер құсап осы радионың өзінде өткізген, оның отымен кіріп күлімен шыққан сондай адамдар бар. Мына ең үлкен құрмет осы мына бүгінгідей тойда соларға болу керек. Өте дұрыс айтасыз. Радиода еңбек еткен әрбір жанның жасаған ісін ескеруге тырысудамыз. Енді кезекті мерекелік көңіл-күйлерін жалғастыру үшін нұрсұлтандық әріптестерімізге береміз. Сөз кезегі өздеріңізде. Қазақ радиосының әдеби сазды редакциясы жасаған небір хабарлар тыңдармандардың жүрегін жаулап, көңіл көкжиегін кеңейтетін. Атап айтсақ, сыр сандық, жырлайды жүрек, қазақ өлеңдерінің антологиясы сынды хабарлар қалың көпшілікке қазақ ақын жазушыларының шығармаларын насихаттады.
Әңгіме ақын жазушылар жайлы ойысқанда айта кететін бір жайт, осы Қазақ радиосының қабырғасында есімі қадау-қадау әдебиет майталмандары да еңбек еткен. Қаламгерлеріміз жүргізген әдеби хабарлар әлі күнге дейін ел жадында. Биыл Қазақ радиосының 100 жылдығымен актриса Зәмзәгүл Шәріпова ақиық ақын Мұқағали Мақатаевтың 90 жылдық тұспа-тұс келіп отыр. Есіңе мен алғайсың деп өзі жырлап кеткендей ақын жайлы қанша айтсақ та аз емес. Ендігі сөз кезегін студиямыздағы әріптестерімізге ұсынамыз. Рахмет, мен жалғастырып кетейін. Халық әртісі Зәмзәгүл Шәріпова мен Мұқағали Мақатаев жүргізген әдеби хабарлар әлі күнге дейін ел жадында. Бұл туралы Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев, Мұқағали поэзиясы бүкіл қазақтың болмыс бітімі, оның сырлы сезімге толы жырлары бүкіл қазақтың жүрегінен орын алады. Ақын мерейтойы тәуелсіздігіміздің 30 жылдығымен тұспа-тұс келіп отыр. Бұл әр қазақтың шаңырағындағы мерейтой деп жазды. Қаламгерге көрсетілген құрмет, ұлтқа көрсетілген құрмет деп білеміз. Ағиық ақынның өзі оқыған өлеңдері ел ішіне тарап жатты. Бұл композиторлардың шабытын оятып, сүйікті әндеріміздің тууына себеп болды. Мұхамедәлі, осы тұста Мұқағали Мақатаевтың өз дауысын тыңдап, лирикалық шегін жасап алсақ қайтеді? Ол үшін алтын қорды алтын кілтпен ашу керек. Мұқағали Мақатаев, дүркіреп тұрған көктемде, сіркіреп нөсер төккенде, күркіреп жатқан бұлытты найзағай шаншып өткенде, есіңе мені алғайсың. Көктемде, көлдіре барсың көктірге, қоңырылы
Алматы қаласы 90 көшесі 75 деген мекенжай Қазақ радиосының тыңдаушыларына етене таныс. Себебі осы мекенжайға өзінің жылы пікірлері жазылған хаттарын жолдайтын. Ол хаттар легі радио Елордаға қоныс аударғанда да еш толастаған жоқ. 1921 жылдың 1 қазанында тұңғыш хабар Орынбордан шықса, 2012 жылдың 1 қазанында радио Елордаға қоныс аударып, цифрлық жүйеде Қазмедиа орталығынан хабар таратты. Дәл осы жерден. Осылайша Қазақ радиосы жаңа белеске шықты. Елордадан сөйлеп тұрмыз. Жаңа белес. Ұлттың үнжариясы Қазақ радиосы қосулы болсын. 2017 жылы Қазақ радиолары жауапкершілігі шектеулі серіктестігі құрылып, серіктестік құрамындағы Қазақ радиосы, Шалқар, Астана, классик радиоларының бағыты айқындалды. Қазақ радиосында әлеуметтік, саяси, экономикалық бағдарламаларға басымдық берілді. Музыкалық көңілашар бағдарламалары бір жолға қойылды. 2017 жылдан бастап визуализациялау жоспары бойынша Қазақ радиосының тікелей эфир студиясына 360 градустық кәсіби робот камералар орнатылды. Осы құрылғылар арқылы Қазақ радиосының тікелей эфир хабарлары Instagram, Facebook әлеуметтік желілерінде және YouTube арнасы мен Қазрадио FM сайтында жарияланып келеді. Түркия, Ресей, Иран, Өзбекстан, Әзербайжан, Беларусь, Қырғызстан, Татарстан және Моңғолияның мемлекеттік радио арналарымен бірлескен жобалар дайындалып, радио көпірлер ұйымдастырылды. Қазіргі уақытта әлемнің кез келген жерінен Қазақ радиосын интернет нүктелері арқылы тыңдауға толық мүмкіндік бар. Я бейне сюжетте айтылғандай, Қазақ радиосы тек қана біздің елде ғана емес, ел-елге тарап жатыр. Түркия, Иран, Әзербайжан, Татарстан, Қырғызстан мемлекеттерінің радио ұжымдары Қазақ радиосының мерейтойымен құттықтап, ыстық лебіздерін білдіруде. Шетелдік әріптестерімізге бізде алғыс айтамыз. Қазақ радиосы халық әндерінің сақтаушысы һәм насихаттаушысы. Ал оған дәлел, кешегі жыраулардың терме жырлары, сал-серілердің, халық композиторларының мағыналы ән күйлерінің таспаланып, саф алтындай сақталуы. Қазіргі таңда жас әншілер алтын қорда сақталған әндерді қайта жаңғыртып, күні бүгінге дейін тыңдарман назарына ұсынып келеді. Соның бірі Ермек Серкебаевтың орындауында тараған «Тыңда әні». Шар земной и весь мир повторяется мной. Я люблю, и в любом краю слышишь ты, я люблю, я люблю. Я прошу тебя, слушай, слушай, над морями и сушей, слушай, и над летом и стужей, ты услышишь слова мои, объяснения в любви. Я люблю, и не спит шар земной, и весь мир повторяет со мной. Я люблю, и в любом краю слышишь ты, я люблю, я люблю. Таңда бұл-бұлдың таңғы жары, таңда таулардың жаңғырығы, таңда жел үнің жаңбыр үнің, соны менің жан сырым, бір сендік зар жарым. Thank you.
Құрметті радио сүйер қауым, жалпы бізге жастарға аға буыннан үйренеріміз көп, алғыс та бата да бізге ешқашан артық болмайды. Иә, алдыңғы аға буын жаңа толқынға кеше мен бүгінгі күнді, келешекті бағалауды бағыттайтын алтын көпір іспетті. Ұрпақтар сабақтастығы дегеніміз осы болар. Енді дәл қазір сахна төріне Қазақ радиосының құрметті ардагерлері Раушан Айтжанова, Алтын Иманбаева және Сауық Жақанова мен Бүркіт Бекмағанбетов ардагерлерімізді құрмет қошеметтеріңізбен шақырамыз. Қош келдіңіздер. Бұл мерекені ағыз. Сіздердің мерекелеріңіз. Келіңіздер отаға. Құрметті ардагерлер, Қазақ радиосының журналистері, жаңа фильмде де көрсетіліп жатыр. Өте тамаша. Мынау бір үлкен келесі ұрпаққа қалатын аманаттың ең үлкені болды. Қазақ радиосындағы алтын қордағы жүздеген ардагерлердің еңбегін көрсетіп жатырсыздар. Мыңда бір рахмет. Мынау егемендігіміздің 30 жылдығына сәйкес келіп жатқан, сондықтан егемендікті алғанды да бірінші рет айтқан Қазақ радиосы болатын. Қазақтың бірінші құрылтайы өткенде де біздің журналистер алып бірінші болып бүкіл әлемге паш еткен той құтты болсын, қашанда ұрпағымыз зерделі болсын, біздер сияқты үлкендердің үмітін ақтасын, елін көкке өрлетіп, Қазақ деген елді мекенді бүкіл әлемге танытатын болсын. Қазақ радиосының 100 жылдық мерейтойы исі қазаққа ортақ береке деп білеміз. Біз аға буынның тәрбиесін көрдік, үйрендік, бой түзедік. Олар салған сара жолдан дара жол қалыптастырдық. Мәңгілік жадымызда қалған ұстаздарымыз Қазақ радиосының дамуына, қазақ руханиятының кемелдеуіне өлшеусіз үлес қосты. Қазақ радиосы жасай берсін. Мерейтойымыз құтты болсын, ағайын. Жаңалық жақсы хабар жәриоса, бүгінде жүзге келген қариоса, қария деп айтуға ауыз бармас, саңқылдаған қазақтың радиоса. Жер-жерден жедел хабар алдыратын, өнерпазға әсем ән салдыратын, тіл ұстазы тап-таза сөзіңменен тыңдағанның көңілін қандыратын. Қазақ теледидары мен Қазақ радиосының абыройы биік болсын, әрқашан жақсы хабарлар көп болсын. Халық не сұрап отыр? Халықтың жүрегінде не бар? Көңілінде не бар? Көкейінде не бар? Не қажет? Осының бәрін таба білсеңіздер, одан да жасара бересіздер, гүлдей бересіздер. Бәріңізге бақыт, жақсылық, қызық, қуаныш, амандық тілеймін. Ардагерлерімізге қошеметтеріңіз және гүл шоқтары. Қазақ радиосының 100 жылдық мерейтойы құтты болсын. Құрметті ардагерлер, төрден орын алуларыңызды сұраймыз. Мереке құтты болсын тағы да.
Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың 1 қазанда радио қызметкерлері күні деп жариялауы бізге тың серпін, нық сенім берді. Қазақ радиосының төл мерекесімен баршаңызды шын жүректен құттықтаймын. Биыл 13 тамызда Қазақстан Республикасы үкіметінің қаулысы шығып, соның негізінде Нұр-Сұлтан, Қызылорда, Шымкент қалаларының көшелеріне Қазақ радиосы аты берілді. Алматы радио студиясының іргесіндегі аялдама Қазақ радиосы деп аталды. Бұл да бір жеңіс емес пе? Әрине. Директорлардың ұстазына айналып, мектеп қалыптастырған Әнуарбек Байжанбаевтың атына көше, ал жоғары оқу орындарына тұлғаның атына аудитория беріліп, зертханалық радио студияда ашылған болатын. Тағы да бір жаңалығымыз бар. Қазақ радиосының 100 жылдық мерейтойына арнайы ән жазылды. Авторлары Қазақ радиосында 100-ге жуық әні орындалып жүрген композитор Ұлықпан Жолдасов және радио қызметкері Талант Арғынғали. Қазақ радиосының 100 жылдығына арналған әннің тұсаукесерін халықаралық конкурстардың лауреаттары Маржан Арапбаева, Әлшер Кәрімов, Дидар Әбдіхалық, Рухия Байдукенованың орындауында қабыл алыңыздар. Жеткен байда қазақ даласында Алтай арқа ертіс еділ арасында қайрат болған алашыма Сайрайды жайдайды қазақтың қажа бөлісе Шіркін-ай, күйін қандай қалдыған әнің қандай Барда Ахмет Байтұрсынов айтпақшы, сөзіміз сақталады, ұлтымыз сақталады. Қазақ радиосы жасай берсін. Қазақ радиосы 101 жылына қадам басты. Құтты болсын Қазақ елі. Қазақ радиосы мәңгілік шырқала берсін.